Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – қате жағдайларды өңдеу құралдары және процедураны шақыру нәтижесін қайтару механизмдері. Дәрістің мақсаты – қате жағдайларды өңдеу құралдарын және процедураны шақыру нәтижесін қайтару механизмдерін қарастыру. Процедураны шақыру нәтижесінде – процедураның нәтижесін оның денесінің соңғы ұсынысының мәні арқылы қайтару стандартты болып табылады. Бірақ Мэплетле процедураны шақыру нәтижесін қайтарудың тағы үш негізгі механизмін қолдайды. Біріншісі нақты аргумент, екіншісі return функция, яғни return сөйлем. Және үшіншісі error функция арқылы, яғни error сөйлем арқылы. Процедураны орындау кезеңінде қате жағдай туындаған жағдайда тиісті хабарламаны шығара отырып, одан авариялық шығу жүргізіледі. Қате жағдайлар болмаған кезде прок атымен алдын ала есептелген процедура келесі кодтау форматының конструкциясы бойынша функцияға ұқсас шақырылады. Прок және нақты аргументтер көрсетіледі. Бұл процедура оған берілген нақты аргументтерге жоғарыда көрсетілген тәсілдердің бірімен анықталатын тиісті мәнді қайтарады. Процедураны шақыру нәтижесін қайтаратын механизмдердің келтірілгендерінің ішінен ең жиі қолданылатыны келесі кодтау форматындағы return функциясын немесе return сөйлемдерін пайдалану болып табылады. Return өрнектер тізбегі көрсетіледі. Бұл функция өрнектер мәндерінің тізбегін қайтару арқылы процедурадан дереу шығуды туындатады. Процедурадан қатені қайтару ерекше жағдайды тудыратын error операторы арқылы жүзеге асады. Ол қате туралы хабарлама шығарып, процедураның орындалуын бірден тоқтатады. Және түрі жазылу формасы error, хабарлама жолы және параметрлер тізімі көрсетіледі. Хабарлама жолында, яғни қате туралы хабарлама шығады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.